Бұл видеода сіздермен мынадай екі таңбалы санға қалай бөлу керектігін қарастыратын боламыз олай болса бастайық сонда 186-ны 31-ге бөлу керек екен онда мен бұны баған түрінде жазайын 186 бұны баған түрінде 31-ге бөлейік ал енді бұны жасау үшін менде мына 31-дің көбейту кестесі жоқ қой демек онда бұл 31-ді қалай қылып болады екен бұл 31 отыз деген санға жақын орналасқан ғой ал енді осы отыз болса онда отыздың көбейту кестесін жасай аламыз яғни отызды бірге 2 отыз екіге көбейтсек алпыс үшке өйтсек тоқсан төртке ке жүз жиырма беске ке жүз елу ал егер алтыға көбейтетін болсақ жүз сексен шығады екен сонда мына қасында тұрған 180 сексен отыр жүз сексен деп отырғанымыз бұл қандай отыз көбейтілген алтыға жақын орналасқан ғой Сонда мен бұл жерден бұның жауабы 6 болады ма деген сұрақты қой алам. Сонда бұл 6-ға тең бола аладым екен. Осыған жауап берек қазір сіздермен. Себебі, мүне көріп тұрғандарыңыздай 31 ол 30-ға жақын деді қой. Ал 186 осы 30 көбетілген 6-ға жақын орналысқан, яғни 180-ге. Ал сонда бұның жауабы 6 болады ма екен. Сұрақ белгісің қойқ бұйық. Ал енді бұны қалай тексереміз. Ол үшін 31-ді 6-ға баған түрінде көбейтейін. Ал жазайық сонда 31 көбейту 6. Енді бұл екен көбейтетін болсақ, 6-ға 1-ді көбейтемін. 6, келесі 3-ке 6-ны көбейтетін болсақ, 18 ғой. Яғни бұл 30-ға көбейттім деген сөз, сонда 186 болады екен бұның жауабы. Яғни, мына 6 деген жауап біздің мына шартымызды қанағаттандырып тұр екен демек онда бұл сұрақ белгісін өшіріп тастаймыз онда бұның нақты жауабы қандай екен 31-ді 6 көбейтсек жүз 186 шығады екен ал енді осыған ұқсас басқа бір мысалымызды қарастырып көрейік ол мысалымыз былай болсын Келесі, 336-ны 48-ге бөлейін олай болса тура жаңағыдай мына 48 сегізге назар аударайын бұл 48 қандай санға жақын орналасқан елуге жақын орналасқан ғой ал енді мына үш жүз отыз қалай алсақ болады яғни мына елуге көбейту кестесін жазайық мысалға үш жүз жақын орналасатын сан ол бізде үш жүз және мына елудің көбейту кестесін жазайық. жасайық онда жазайын мында елу көбейту алты бұның жауабы алтыға нөлді көбейтсек нөл беске алтыны көбейтсек отыз яғни елуді алтыға көбейтетін болсақ үш шығады екен одан бөлек мен тағы біреуін алуым керек қой жай ғана мына үш жүзбен шектеліп қалмауымыз керек келесі елуді алтыдан кейінгі сан жетіге көбейтейін нөлге жетіні көбейтсек нөл беске жетіні көбейтсек отыз бес екен сонымен мынау үш жүз отыз алты үш жүз бен үш жүз арасында жатыр ғой ал енді біз мына 48-ді үлкен санға жуықтадық қой яғни елуге жақын орналасқан дедік Демек, онда мен қазір мұна бірінші 6-ға көбейту арқылы тек сергім керек. Ал бастайық онда 6. Сонымен, мұнау 6 және 7 дедік. Келесі сонда мен не істейм? Мұна 48-ді 6-ға көбейтуден бастайм. Жазайық, мұне 48 көбейту 6. 6 жердегі 8-ім 48, ал 8 түсіп 4 ойды. Енді келесісі, 4-пен 6-ны көбейтетін бұсақ 24, ойдағы 4-пен 28 шықты. Яғни, 48-ді мен 6-ға көбейті едім, оның жауабы 288 шықты. Ал олымна 136-тан не ғұрлым кіші ғой. Демек, онда бұл 6 деген жауап жарамайды екен бізге. Онда мен келесі, яғни, мұнау бізде жарамайды 6 деген жауап. Келесі 7-іне тексерек. Олай болса 48 көбейту 7-і. Ал бастайық баған түрінде көбейтетін болсақ, 7-мен 8- 6 түсет, 5 ойда. Келесі 4 жердегі жетін 28, 28-ге ойдағы 5-ті қосатын болсақ, 33 қой. Сонда жазайын мүне 33, мүне жауабымызды таптық. Яғни 336-ны 48-ге бөлетін болсақ, оның жауабы 7-шіға декен. Шынмен де мүне көбейту арқылы тексер көрді сіздермен. 7-ге көбейтетін болсақ жауабы 336 шығады екен. Онда мында жауабым жазайық тең 7